Былай, Құдай аспан домалақ ғалам. Ұлы жаратқан, 5 жыл болды өзі жаратқан. Бізді жаратқан, ана дүниені жаратқан өзі аспан домалақ ғалам болған. Мәңгі ұлы. Мәңгі жарық, домалақ ғалам, күнді, жұлдызды, бұлтты, аспанды 100% еңбегі күш, жарық, Құдай. Домалақ ғалам, көгілдір, жаратушы, аспан. Мәңгі жаратушы, қасиетті. Саған тәубе, саған шүкір, саған рахмет. 18% Құдайдығын әр кезде басымда бар. Әр кезде мен сенің асымын. Мен саған сиынам, сенің сиындығымын. 100% сиындығымын. Білмеймін, қалай тамақтанасың, жүректің тазалығымен, жанның жарығымен, ойдың ақылдығымен, тілдің тәттілігімен. Басы иіп сиынғанымды. Саған. Басы иіп сиынғанымды. Соң кейін неме дейін едім? 18% әр кезде басымда бар. Қайда жүрсем десең, менің басымда жүресің. Енді сен аспан домалақ ғаламсың. Енді анашым жүрек берді, мен оны ұмытпаймын, бірақ әкемнің жолын алдым, анамның жүрегімін, бірақ мен үйленгенде, мен балаларым болғанда, бірінші, екінші, ол мәселе емес. Мен өз балаларым үшін өмір сүріп, сенің көмегімен 18% Құдайдығымен. Сол үшін мен сендерге айтам, үшеуіне, сен бауыр дейсің, чип дейсің, бос жұлдыз дейсің. Енді анашыма чипті анашыма тіледім, жүрек сезімін. Бос жұлдызды әкешіме тіледім. Енді солай, енді өмірімен солай шығып кетті тағдырымен. Бауыр, мен сен бауырым болып келсем, қазір сен өз-өзіне ақырғы заман тілейсің. Екеуі де сүйек жүрексіз қалады. Яғни немере жоқ болады. Екеуі де мені қайта жан жаққа тартады. Яғни сендерде тек қана бастарында сан ғана, сан. Выгода. Үшеуінде де выгода. Білмеймін, маған бала сүю керек. Өзімнің атымды жарып, тарихта осы ұялы сөйлескіште жазуларды қалдырып кетем, бірақ маған тірі жанды қалдырып кету керек өзімнің. Бәр жағынан дұрыс болу керек, бірақ сүйгім келеді бала. Білмеймін. Енді мен тірі жанмын, сен де жаратушысың.